Psikoloji pəni boyunca 8-ci tahırıb, tulğanın densaulıq psikologiyası. Mineki bugünkü şeyin bir nesil kategorilerde ötük, bir anşa birinci psikologiya kırspe pəndi densaulıq salası boyunca, hukuk meselesi boyunca, bala tərbiyesi boyunca, sport boyunca psikologiyalar var deyip aytılan bolsa, bugün son üçünde densaulıq psikologiyasına jeke toxtalıp durmuz. Bu meselede karaytın mınanday soraqtar, psikika mı deneyinin öz ara balansı jäne öz ara ıqpalı. İkinci mesele, aurudun payda boluğu, densaulıqtı nığaytın psikologik faktorları. Üçüncü, salavatlı ömür salıtı tulğanın jetişke jetu negizder retinde. Mineki aytıp otkanımızday, psikologik turgada adam densaulığına kanday əsir etuge boladı. Biz sop kirispe sabağında aytkan edik, psikologiyalık jağday kez kelgen aurudun nauqastın ayıqıp ketine bir sebepsi. Mesela ağırıp kelgen adamdı osu dürüst keldiniz dərgilerde osu emxanada siz dürüst em qabıldasanız ayıqıp ketesiz dep aytsa ol birden jaqsı ötkendegi sabaqta aytqanday optimistik senim dünyaya ömür sürgüden kızılışı artıp ol tez jazılığına sebepşi boladı al endi sonu dərgiler osu psikolojik jağday qalıpqa tüsürmestin keşirip qapsız bol bolmaydı qiyinda bolıp qaldı desə sol momentte ol keri ketuü mümkün sondan da min arnayı pən esebinde psikologik ilimdagi qaraytın oqıtın joğar bilimde alatın studentler misalı densaulık psikoloji degen arnayı pən de oqıladı. Bunun soğan balansı biz endi bugün sabahta olsa ağruğa, nauqastarğa balansı psikologik meseleler qalay soruğa toxtalıp oturmuz. Psikologik ağruların tulğa frustrasiyasının, mazasızdanlardın, streslerin, taralı köçüşlerin ösü tendensiyası, her türlü suicidlerin, tulğaşıl, kelispeşiliklerin, tävelliliklerin, misal, naşaqorlıq, ishimdilik, toksikonomiya, oyun qumar sen tabi orın alığı bayqaladı. Adam densаулығына оның жасайтын таңдауы тікелей әсер етеді. Денсаулыққа жетелейтін таңдаудың алғы шарты болып, өзіндік ішкі дүниесі, яғни мен дауысына сүйену саналады. Бұл таңдау жасау барысында оны бөліп алуға, тыңдауға соны еліктеуге мүмкіндік береді. Мен айтып қарап отырсақ, жаңа айтқан мәселені бәрін біртіндеп айтып отырмыз. Бүкіл әлемдік денсаулық қорғау ұйымының пайымдауынша, психика саулығы дегеніміз адам ақыл ойының физикалық және эмоционалдық дамуының толқанды жетілуіне ықпал етуші күй болып табылады. Қазіргі заманғы ғылыми психика саулығын медициналық және психологиялық көрсеткіштер қосынысы сондай-ақ әлеуметтік нормалар мен құндылықтар анықтайды. Әрине біз ылғи айтып отырамыз, психологиялық күй адамның жаңа өзіне байланысты, бірақ соған орта әсер ету керек. Ортаға бұл да әсер етеді, орта мысалы басшы лар эмесе әріптестер бірге отырып, оны жаңағы психология қалыпқа сақтап отырады. Демек, бұл жаңағы айтатын көңіл бөтінен басты мәселен бірі екен. Клиникалық түрде нақты көрінбеген психикалық ауытқу мен психикалық сауулық арасындағы шекараны айқын ажырататын көрсету қиынға созады. Психика саулығы дегеніміз адам мен сыртқы дүние арасындағы тепе-теңдік жағдайы, оның әлеуметтік ортаға физикалық, биологиялық және психикалық ықпалдарға қатысты реакциясының сай болуы, жүйкелік реакция күші мен сыртқы тітіркеніштер арасындағы сәйкестігі, адам мен оның айналасындағылар арасындағы үйлесімділік, адамның шынайы объективтілік жайлы пікірінің басқа адамдардың пікірлерімен ұштасуы, өмірдің кез келген жағдайына сын көзбен қарауы. Мінекей психикалық саулық, демек кез келген мысалы көлік жүргізушілер немесе үлкен бір жаңағы қызметке орналасатындар арнайы әдейі психологиялық зерттеуден өтеді. Міне осы мәселені де бір бірімен жаңағы биологиялық психологиялық тұрда немесе бір тісіргендік жағдайда жаңа аффект жағдайы тез түспей ма, стресске түсіп қалу мүмкін емес па деген сияқты мәселелерді алдын ала оның темпераментінің қандай екендігін байқауға тұрғыдай. Соны біз психикалық саулық деп айтамыз, ол түсінікті нәрсе болды. Адам психикасының саулығын білдіретін үш деңгейді көрсетуге болады. Біріншісі психофизиологияның саулық деңгейі, орталық жүйке жүйесінің қызметі мен жағдайымен анықталады. Екінші жеке психологиясының саулық деңгейі, өзінің демек психологиялық іс-әрекеттің жағдайы мен қызметімен анықталады. Үшінші тұлғасының саулық деңгейі, адам қажеттіліктері мен әлеуметтік орта талаптары, мүмкіншіліктер арасындағы қатынаспен анықталады. Үш деңгейін айтып отырмыз. Психофизиологиялық саулық деңгейіндегі ауытқулар орталық жүйке жүйесінде де, перифериялық жүйелерде де, яғни мигрен, неврология, неврит,
поливрит жана так болсо пайдаланылатын алуан түрлү жүйке оорулары түрүндө да билинет. Шизофрения эсип туратын нерсе, маникалды, депрессивдик, психоз, эпилепсиясын соңкудан болмаган түрлөрү, акыл ой кемсиздиги сыяктуу тукум куулайтын оорулардын пайда болууна коршоган ортанын жагымсыз асири менен генетикалык айыктардын косу себеп болот. Ортада biz айттык алдыңкы сабактарда айткан едик, эки адам араласып жаткан кезде, немесе топпен жумуш жасап жаткан кезде, ортада бир-биринин баардык психологиялык жагдайын билгиси келет. Мүмкүн мына бир айтатын нерсе, бул эми бир психологиялык ауру деп айтууга да болот. Ал адам психологиялык жагдайы да болуу мүмкүн. Бирок анын да мен категориясы бар өткөн сабактагыдай, сондуктан да аны эскерүү керек болот. Психика саулугун сактоодо бала тарбиясын дурус ұйымдастыруу маңызы зор. Мисалы, мектеп жагдайында болотун болсо, жан-жакты дамуу, ден саулугун үнөмү кадагалап отуруу, пайда болгон өзөстө дер кезинде түзөтүүлөр енгизүү баланын психикалык акыбалынын калыптуу болуун камтамасыз этеди. Биз бала туурасында айтып жатырбыз, кез келген ортада, ал укук саласында, экономика, бир өндүрүш саласында болсо да, ошол ортада жана адамдын психикалык саулугуна карап отуруу ошол башчынын, жетекчинин милдетине аталат. Мисалы, 19-шы ғасырдын соңунда бастап Зигмунд Фрейдтин, содан кийин Юнг пен башкалардын зерттөөлөрүнөн соң психология мен психиатрияда психиканын саналы түрдөгү иш тажрыйбасы менен ұштаспайтын жайлы тужурум калыпташат. Фрейдизм деп айтабыз. Зигмунд Фрейдтин соңунан соң илим колдошу бул ыкпалы ошо убакытка дейин сакталууда. Бірнеше жылдар бойы сонда 1920-1930 жылдарға дейін атырақтар әсер еткен психикалық сарекеттің бейхвариялдық теориясы ғана тыс қалған. Технологиялық урбанизацияланған қоғамда өмір сүруші жеке адам өзінің әлеуметтік және этникалық тегіне қарамастан әлеуметтік бейімделуін, яғни осы қоғамға сай қызмет жасауын қамтамасыз ететін белгілі психологиялық қасиеттерді меңгеру қажет. Мінекей біз жаңа жоғарыда айтқан нәрсенің барлығын осындай бір келтіріп отыруға болады екен. Яғни экологиялық стресс те болуы мүмкін. Жаңағыдай осындай қарамайтын болсақ, экстремал жағдайлардың ықпал жасауымен негізделеді. Мұндай ықпалды күту немесе оның нәтижесі ластанған ауа немесе су, нашар көрші дыбысын жоғары деңгейіне әкеліп соғылуы мүмкін. Міне осылардың бәрін айта келетін болсақ, жаңағы бүгінгі сабақта жаңағы психикалық жағдай, психологиялық стресс болуы немесе адам қоғамда өткенде айтқандай мен категориясы болғанмен де, бірақ оның жаңағы шизофрения сияқты ол ауру болды мүмкін, бірақ ол да жаңағы аффект жағдай сияқты, стресс жағдай сияқты бір моментте өтіп кетіп, ол қайтадан оның жаңағы мен категориясына кіруі мүмкін. Сондықтан да осындай мәселелерді білуге тура келеді екен, психологиялық жағдайды реттеп, қалыпты сақтауға тура келеді екен. Бүгінгі сабақ аяқталды.